Қарағанды облысындағы 4 елді мекенде жылқы арасындағы эпизоотиялық лимфангит ауруы тарап, карантин жарияланды. Былтыр мамыр айында Бұқар Жырау ауданының Үміткер ауылында қамбар ата түлегіне белгісіз кеселден қырылған еді. Зертханалық тексеруден соң оның африкалық сап деп аталатын кесел екені расталған. Жылқыға шықса денесінің ірін жайлап жүріп тұрудан қалады екен. Кейін осы Үміткер ауылына қарасты үлгі және төрткөл бөлімшелерінің де мал арасында ауру тарады. Сондай ақ Қарқаралы ауданына қарасты Ынталы ауылында да екі бас жылқы ауырған. Қазір барлық 4 елді мекенде карантиндік шаралар күшейтілді. Жылқы малын сою, еті мен сүтін тұтынуға тыйым салынды. Ауырған 180 бас мал анықталып, көз жойылды, тағы 10-нан астамы оқшауланған. Бұл ауруға тән бүгінгі атар ғылыми зерттеу институтының биологиялық проблема бойынша ғылыми зерттеу институтынан вакцина шығарылған. Ол лабораториялық жай-күйде тексеріліп, бүгінгі күнге дайын. Енді осы вакцинаны мынау практикалық түрде карантин қойылған аумақтың саумалдарына егіп апробацияларын жүргізуге дайынбыз.